Астыма мінген атым гена дүшкі, шабамын көңіл ашып демін үшкі. Не стоит на свете жить етуге, азырақ ойнап күлмей маладушку. Зырқияй, қияй, қатирай, сағирай, күзибай, назирай, нағимай, бәттимай. Өздеріңіз көріп тұрған Өскемен аруы байқауының екінші кезеңі өтіп жатыр. Бүгін кулинар бірінші тур ол қамыр илеп жатыр, екіншісі ұлттық тағам дайындайтын болады. Еркелеген тай-сай, толықсыған марусай. Я люблю тебя. Екінші кезеңіміз екіге бөлінген. Бірінші сол қамыр илеу 20 минут уақыт берілген. Соның ішінде қамырдың қалай илейді, әдісі, қалыңдығы барлығы қарастырылады. Ал екіншісі ол ұлттық тағамды дайындау және рецептін айту. Первый сорт қайдан тудың сенің өзің? Зырқияй, қияй, қатирай, сағирай, күзибай, назирай, нағимай, бәттимай. Қамыр илегенде сіздер қандай критерияларға қарайсыздар? Қамыр илегенде енді мына қыздар өздері илеген жоқ, илегенде қамырдың жұмсақтығына, қалыңдығына қарап, одан кейін дөңгелек болу керек. Дөңгелек болу керек, одан кейін жұқа қалыңдығы. Сіз де соған қарайсыздар? Керісі дөңгелек болу керек, аса жұқа емес, аса қалың емес. Сол сәл болу керек. Жақсы, жақсы. Енді сайысымыз жаңа ғана басталды. Бәрі енді ғана келе жатыр. 20 минут уақыттары бар қыздардың. Көрерміз. Я люблю тебя. Я главный пекарь. О, білетін мамам точно. Осы тестомен на вы, да? Да. Жақсы, рахмет. Айтпақшы, осы илеген, нанды илеген сіз ғой, иә, дайындап берді? Жоқ, өзіміздің поварларымыз иледі. Дайындап қойды? Иә, дайындап. Қыздарға чисто қандай задача қазір? Чисто тестаны, раскатать тесто, оның жұқалығына байланысты и домалағына. Она должна быть красивая, тоненькая и аккуратно круглая. Все. Осындай енді қыздарға Енді сәттілік. сәттілік тілейміз. Старается. Да. Бәріміз ойындап тұрмыз. Иә. Жақсы. Естеріңізге сала кетейін, бізді қолдап отырған Өскемен қаласы әкімдігі және де ресми демеушілеріміз бар. Ол осы Мейман мейрамханасы, Романтик гүлдер орталығы және де тағы да қосымша демеушілеріміз бар. Ол Назлы бренд, Тамерис коллекшн, қазақ шапаны. Көп рахмет. Қалайсың, жақсы бәрі? Бірінші сұрақ, енді наурызнама жіберілді ғой, сол наурызнаманың ішінде бірінші көрісу күні деді. Сол көрісу күннің мен мағынасын түсіндіріп берсең. Көрісу күні ол наурыздың бір күні атап өтіледі. Көрісу күнінде барлық адамдар бір-бірімен құшақтасып, амандасып, осы күнді атап өтеді. Көрісу күнінде сенімен танысқаныма, сені жалпы білетініме өте қуаныштымын деген ниетпен атап өтілетін мейрам деп ойлаймын. Не үшін жасалады? Не үшін бәрі құшақтасып, не үшін амандасып, неге көрісу деп аталады? Көрісу, енді менің ойымша, амандасудың дәріптеу ара қарай. Амандасу, кейбір адамдар амандасуды да дұрыс білмейді деп ойлаймын. Аман сәлемді дұрыс қабылдаудың нышанында істелген деп ойлаймын. Жақсы, түсінікті. Жарапазан дәстүрін білесің бе? Не үшін жасалған? Жарапазан дәстүрі ол айттан кейін болатын жарапазан дәстүрі.
енді қазіргі кезде өкінішке орай ешкімнің жарапазан айтқанын уже көрмейсің. Бұрынғы кездерде біз кішкентай кездерімізде мен есімде қалғаным, ауылда тұрған кезде балалар жиылып алып, көршілер барлығымыз көршілерге барып жарапазан айтатынбыз. Айтайын жарапазан деп бастап. Сосын жарапазан айтылады, сосын ол үйден шыққан кісілер батасын, бізге кәмпиттерін, тәттілерін береді. Сол кісілерге арамыздан бір бала шығып батасын беретін. Жақсы. Ал енді кезінде қазақтардың алфавиті бөлек болған. Сол кезіндегі ең алғашқы қазақтың алфавитін білесің бе? Не деп білесің? Ол не? Тасқа жазылған жазуды айтасыз ба? Ең алғашқы қазақтың алфавиті. Тас қасыр емес. Азбука Морзе болады ғой кезінде. Скрытый информация жүреді. Қазақтың сонда өзінің алфавиті болған. Әріптер емес, басқа нәрселермен бір-біріне хабар жеткізген. Хат жазу сияқты, тұрмысқа кеткен кезде, сол тұрмыста қалай, жағдайы қалай болып жатыр, қалай қабылдап жатыр, соны өзінің төркініне жеткізеді. Сол не арқылы деп ойлайсың, көгершін емес, жазу емес. Анау қағазға орап жіберуші еді ғой? Соны айтып тұрсыз ба? Өзің қалай ойлайсың, сол алфавит не болуы мүмкін сол кезде? Не жіберетін, төркініне жіберем деп айтатын? Бір заттарды беру арқылы. Бір заттарды өзінің қал жағдайын жақсы екенін білдіртіп, жақсы әулетке түскенін, қауымның жағдайының жақсы екенін білдірту үшін ол өзі бір сәлем сауқыт арқылы жіберілді деп ойлаймын. Жақсы жіберсе, мысалы, әке-шешесі көріп, қызымның қарны тоқ екен, жақсы жерде отыр екен, жегені алдында, жемеген артында деген мағынада әке-шешенің де сәлемдеме. Көрісі күні мағынасы қалай түсіндің? Көрісі күні енді қыс бойы, қыс бізде қатал болады, суық болады, содан кейін көктем келісімен қазақ халқы бір-бірімен көріседі. Табиғат жәнегі оянады, күн мен түн теңеледі. Сол кезде қазақ халқы аман сау екенін білдіру үшін көрісу күнін өткізеді деген ойдамын. Жақсы. Одан кейін 37. Жарапазан деген дәстүр бар. Сол жарапазанның мағынасын қалай түсіндің? Жарапазан білмейді екенмін. Қасиетті Рамазан айында дәстүрлердің ұстанатын бір жарапазан. Жарамазан дейді бір жерде. Білмейді екенмін. Жақсы, қосымша сұрақ қара. Бір жылдан кейін кезінде қыздар әріптерді қолданбаған, жазуды қолданбаған, көгершін басқа да амалдар қолданбай төркініне, өздерінің әдістері арқылы төркініне хабар жеткізетін. Жағдайым қалай тұрып жатырмын, бұл кісілер тұрмыс жайлы, сол не деп ойлайсың? Қалай жеткізген деп па? Не арқылы, не зат? Ыдыс аяқ шығар енді. Негізі білмейсің, бірақ ойың ба? Бірақ ойым ыдыс аяқ. Ыдыс аяқпен көп нәрсені жеткізуге болады ғой. Атадан балаға кете беретін нәрсе де, зат та, қасиетті зат. Қара таудың басына аршап жүрмін оу, көтер алмай аршамды, мен шаршап жүрмін оу. Гаяттың шәркіндіне қалдап күліп ойнап. Наурызнаманың бірінші күні көрісу күні деген, сол көрісу күні деген мағынасын қалай ашып бере аласың? Көрісу күні бұл менің енді нақты бір жауап бере аламын ба, бере алмаймын білмеймін. Енді көрісу күні дегеніміз бір-бірін құшақтап, бауыр екендерін, туыс екендерін болса да, жаңағы көршімен болса да құшақтасып, міне көрісу күні деп құшақтасып, сол күнді көрісу күні деп атайды. Жарапазан дәстүрін білесің бе? Жарапазан айту? Жарапазан айту, сол дәстүр, тоже мағынасын білетін информацияңды айтып берсең.
жарапазан қазір қасиетті рамазан айы ғой, сол рамазан айына байланысты дәстүр ғой. Бір жерде жарапазан дейді, бір жерде жарамазан дейді. Екі бір мағына ғой, бір нәрсені бір дәстүрді айтып тұрған. Кезінде ең алғашқы қазақтың алфавиті болған. Алфавит арқылы, алфавит дегеніміз азбука морзе бар ғой, сондай жасырын болатын. Өздерің сияқты қыздар тұрмысқа шыққан кезде сол жерде қалай қабылдады, қал жағдай қалай өзінің төркініне жеткізу үшін бір жасырын сондай алфавит қолданған. Сол алфавит не деп ойлайсыз? Не арқылы информация жеткен төркініне? Жарапазаннан айту арқылы? Жоқ, жарапазаннан бөлек. Өзің ойлауыңша примерно. Бұл енді күрделі сұрақтар, ол дополнительный сұрақтар. Сол қалай ойлайсың? Мысалы ретінде сен келдің, ар жақта туысқандарға жеткізе алмайсың, хат жаза алмайсың нақты. Өйткені біреу оқып қоюы мүмкін. Дұрыс? Жасырын түрде жеткізу керек. Сол кезде бір әдісті қыздар қолданған. Сол именно қазақтың алфавиттелеп кеткен. Қал жағдайым осындай, уайымдамаңыздар деп бір нәрсені жіберген кезде ар жақтағы туыстар бірдеңе түсінетін. Сол не деп ойлайсыңдар? Не жіберілген? Өзің ойлауыңша. Логически. Хабаршылар? Ол хабаршылар жарайды, мейлі. Хабаршылар. Олар нені апаратын? Бірдеңе беретін да? Иә. Хабаршылар, олар өлтірі? Жоқ. Өлтіріңіз. Өлтірі, ол, иә. Уже тұрып жатыр, бір 2 ай өтіп кетті. Одан кейін барып жеткізу керек та. Онда мен дұрыс түсінбеймін, қайтадан сұрақ қоясыз ба? Қазір мысалы ретінде 1 жыл өтті, өлтірі бәрі өтіп кетті. Құдалық сырға сол бәрі өтіп кетті. 1 жылдан кейін хат жаза алмайсың. Бірақ өзің төркініңе бәрі аман сау, бәрі жақсы, я болмаса бір жерде осылай болып жатыр дегені сол алфавит арқылы кезінде жеткізген. Нақты алфавит емес десек ашылып қояды жауабы. Өздері бір жасырын түрде хабар жеткізген. Сол не арқылы хабар жеткізді деп ойлайсың? Өздері жасайды. Тоқман тоқып, или болмаса тігін, может, мүмкін. Бірақ мен енді сіздің сұрағыңызға өзімнің ойым бойынша енді солай жеткізетін шығар, бірақ ол туралы мен естімеппін. Қыздардың көжелері дайын. Бұл біздің ең жақсы көретін кеспе көже. Қараңыздар. Кухняға барып, дайындап, енді бәрінің дәмін көріп жатыр. Ой, сіздер ең бірінші кірдіңіздер, иә? Мен де көрейінші дәмін. Давай, көріңіз. Пока ешкім дәмін көрмепті. Тұз ғана қостық, бұрыш ештеңе қоспадық. Кез таза. Дәмді. Бүгін ең бірінші нәр алып отырған тамағым осы болып тұр ғой. Мен балама да бере салыңдаршы. Жақсы, президенттің жолдауы бойынша Наурызнама деген берілген, 14-нен 24-не дейін 10 күн тойлатамыз. Сол Наурызнаманың бірінші күні көрісу күні деп белгіленген. Сол көрісу күнін сіз қалай түсінесіз? Көрісу күні дегеніміз жаңағыдай бізде ұлттық құндылық бойынша наурыздың жаңа 10 күндігі белгіленді, онда 10 күн бойынша тойланады деді. Соның бірінші жаңағы көрісу күні. Көрісу күні жаңағыдай туған туысқандардың жақын туған туысқандардың көрші қауымның барлығының бір ара бір-бірінің көрісу жаңағыдай бір-бірінің амандасу бойынша жасалынып келе жатқан дәстүр. Бұл бізде негізгі жаңағы көріскен әйел адамдар немесе ер адамдар бір-бірін құшақтап, жаңағы құшақтарын кең ашып құшақтап, бір-бірін осы наурызбен келе жатқан құттықтап, жаңа жыл басымыз міне келе жатыр, жаңадан көктем бізге молшылыққа қарай аяқ басып келе жатырмыз деген ырыммен жасалынып жатқан дәстүрдің бірі. Жақсы. Екінші сұрақ, ол жарапазан дәстүрі деген. Наурыз айында жаңағыдай наурыз бізге келді, міне тоқшылық келді деген мақсатпен бізде ақын жыраулар кезіндегі сал-серілер ауылдарды аралап, жаңағыдай үй-үйді аралап жарапазан айтқан болатын. Бұл жарапазан бізде жаңағыдай бірнеше бөлімдерден, соның бірі жаңағыдай жақсылық, тілек тілеу, жақсылық тілеу, және сонымен қоса осындай бір салттарымыздың, осы наурыздың белгілерін айту арқылы, өлеңдету арқылы айтылатын өлең жолдары. Жақсы.
мынау енді қосымша сұрақ. Кезінде ең алғашқы қазақтың алфавиті дейміз. Алфавит дегенде примерно ретінде түсініп берейін. Қара, қыз келіншек кезінде көп ашыла алмайтын, сөйлей алмайтын, олар пиясы болатын, көп сөйлемей, қарапайым, күйеуінің айтқанын шықпай, үндемей жүретін ол қазақтың келінінің стереотипі сол кезде болғаны. Сол кезде өздерінің төркініне бір жыл өткеннен кейін өздерінің қал жағдайын түсіндіру керек қой. Сол бір алфавитті қолдану арқылы төркініне хабар жеткізген. Менің жағдайым осындай, мен осындай. Соны сен қалай түсінесің? Не пайдаланған? Негізі менің білетінім жаңағы келін өзінің төркініне өзінің жағдайын жеткізу мақсатында негізі жүзік қайын апасы, жаңа қайын енесі жүзік тағып барған. Жүзікті жаңағыдай оң тағатын болса, онда бұл бізде жаңағы келін жақсы, сіңімді, бізде жақсы келін деген, ал теріс тағатын болса, жаңағыдай келіннің біраз қиналып жүргені сол жағы негізі осы жүзік арқылы тоже айтылған, жеткізілген болады. Құдағилардың арасында ба? Құдағилардың арасында. Келін өзің ойлап тұрсың логически, өз төркініне қалай жеткізген? Қазір оңай ғой, WhatsApp-тан жаза аласың, хат жазылған, бірақ ол кезде болмаған хат, алфавитті әріптерді қолданбаған да? Көгершін қолданбаған. Иә. Дәл солай қолданды бәрі. Бір әдіс арқылы жеткізіп отырған, бәрі біліп отырған, анасы да, қызы да. Мөлшерді көр өзің, қалай деп ойлайсың? Не арқылы? Мен білемін, мен оқығам. Қазір есіме түсіріп алайын. Бұл жаңағыдай көрісу күн мағынасын қалай түсіндің? Көрісу күні дегеніміз жалпы қазақ халқында осы наурызнама, жаңа айтып өткендей наурызнама кезінде өтетін салт дәстүрдің бірі. Қазіргі таңда енді Шығыс Қазақстан өңірінде бұл енді ғана келіп жатыр, бірақ мен өзім Алматы қаласында оқыдым да, сол кезде батыстың қыздарында осы көрісу күнде кәдімгідей дайындалып келіп, бір-бірімен көрісіп, жаңағы бір жылда жиналған бір-біріне жаңағы Өсиеттеп жүрміз ток. Мағынасы сол жаңағы бір жыл бойы бір-бірімен көріспеген адамдар бір-бірін жақын тартып, бір-бірін көрісіп, бір-біріне жақсы тілектер айтып, алдыңғы жылға жақсы тілектерін айтып, соңғы өткен жылдың жаңағы болған Жақсы, основасын айттың ғой. Одан кейін жарамазан дейді, біреу жарапазан дейді. Сол дәстүрдің мағынасын қалай түсіндің? Жарапазан дәстүрі жалпы міне қазіргі болып жатқан Рамазан айында негізі айтылатын жыр дастандардың бірі болып есептеледі қазақ салтында. Оны жалпы кезінде ауылдың жастары барлығы бірігіп, ауыз ашқаннан кейін үй-үйді аралап, есіктеріне барып жарапазан жырын айтқан болатын. Сол жарапазан айтқанға үй иесі сый-сияпат ретінде тәтті дәмділерін беріп, сөйтіп құрмет еткен. Жақсы біліп тұр екенсің. Қосымша сұрақ, бір жылдан кезінде қыздар өздерінің төркініне қандай жағдайда, қандай халда жүріп, қай жерге түсті жеткізу үшін бір затты жіберетін төркініне, сол затты көріп, төркінін түсінетін, қай жерде қалай болып жатқан жағдай. Ол әріптер емес, жазу емес, хат емес, көгершін емес, басқа бір затты жіберетін. Қалай, не деп ойлайсың? Жақында бір жерден оқыған болатын осы салтты. Енді қазіргі таңда ол ұмытылып кетті ғой, бірақ кезінде құрақ көрпе тіккен болатын. Құрақ көрпенің түстерін жаңағы ашық түсті қылып жіберсе, ол менде жағдайым бәрі жақсы, мен уайымдамасаңыздар болады деген, көңілім тоқ деген мағынаны білдірген. Ал керісінше кішкене тусклый свет дейді ғой, кішкене қара қоңыр түсті, сұр түсті, сондай түстермен құрақ көрпе жіберетін болса, онда ол кішкене көңілде бір қаял бар, мұң бар деген сондай мағынаны білдірген. Жақсы, рахмет. Ешкім көрген жоқ па дәмін әлі? Сол қасықпен жеп жатырмын ба? Жоқ, өз қасықтан. Все, каждый өзінікі. Әйтсе біреуді қойып қасық. Динаның тамағын бәрі мақтады маған, көрейік. Дина бұрыш қосыпты.
сол наурызнаманың алғашқы күні көрісу күні болған. Сол көрісу күні мағынасын қалай түсіндің? Көрісу күні мен оғым бойынша, енді біз өзім ауылдан шыққан қызбын. Марқакөл ауылында барлық көрші қолан бір-біріміздің үйімізге барып, амандасып, сәлемдесіп, хал жағдайымызды сұрасып, дастарханымызды жайып, наурыздың келген күні құтты болсын, аман болсын, көріспей жатқан туған туысқандарымызбен қауышып сөйлесіп жаттық, көрісу күні құтты болсын деп мекемелерді араладық, жарапазан айттық көрісу күніне. Жарапазан дәстүрдің мағынасы сонда? Жарапазан енді менің түсінігім бойынша наурыздың келгені, құт берекенің келгені, халайық назар салыңыздар, наурыз тойын тойлайық, жылдың басының мерекелері келді, халықпен бірлесіп қуаныш бөлісу деп ойлаймын. Жақсы, енді қосымша тағы сұрақ бар. Кезінде оны жалпылама қазір басқалай етіп көрсек, ашылып қалады. Қазақтың ең алғашқы алфавиті дейік. Келіндер кезінде ұзатылған кезде бір әулетте бір жыл тұрғаннан кейін бір хабар жеткізу керек үй ішіне. Қалай тұрып жатыр, қал жағдайы қалай. Сол кезде хат болмаған, көгершін болмаған, басқа да әріптер қолданбаған бір нәрсе жіберу арқылы, осы қазақ алфавиті қолдану арқылы туған туысқандар оның жағдайын білген. Сол не нәрсе екенін білесің бе? Бірінші рет естіп тұрмын, иә. Ондай жағын шыны керек, бірінші рет естіп тұрмын. Көрісу күні мағынасын қалай түсіндің? Көрісу күні дегеніміз, яғни мұндағы барлық адам қауымы бір-бірімен тек қана күнделікті кезде ғана емес, яғни осындай өзіміздің наурыз мейрамы бар ғой, соған арналған осында мысалы мектептерде болсын, балабақшада болсын, кез келген ұйымдар осы көрісу күнін жасаған болатын. Көрісу күні дегеніміз, яғни ол адамға деген жылулығы сол кезде, мысалы көптен бері көрмеген адамды көру. Мен сөйтіп ұқтым өзім, яғни осындай бауырмалықты Жақсы. Осы наурыз айына тұпа-тұс келіп тұрған қасиетті Рамазан айы ғой. Сол дәстүрлердің бірі жарапазан. Сол мағынасын қалай түсіндің? Жарапазан дегеніміз, яғни осы ораза айында біз біліп отырғандай, енді өзім де көріп жатам, кішкентай балалар осы жарапазан әнін айтып отырады. Осы жарапазан әні, яғни ол Құдайдың бір осы қасиетті айымызда кез келген үйге береке, яғни молшылық, табыс әкесен деген мағынада осы балалар өздерінің жарапазандарын айтып, сол жарапазан айтқан үйдің иесіне өзіне деген осындай бір батасын алу сияқты болып, мен өзім солай түсінемін осы қасиетті Рамазан айында. Жақсы. Енді қосымша сұрақтардың бірі, бір жыл тұрмыс құрғаннан кейін кезінде қыздар енді ол кезде жазуда әріптерді қолданбаған, көрішу, көгершін, азбука мұрды түк болмағанда, бірақ бір тәсіл арқылы, оны қазір ең алғашқы қазақтың алфавиті дейміз, хабар жеткізген. Қал жағдайым қалай тұрып жатырмын, тұрмыс қалай, соның барлығын төркініне жеткізетін. Ол не нәрсе деп ойлайсың? Тұрмыс құрғаннан кейін, бір жылдан кейін, тағы қайта берсеңіз бола ма? Хабар жеткізетін, да? Хабар не арқылы жеткізетін, қалай түсіндің, да? Жасырын бірақ. Ешкім түсінбейтінде, бірақ тек қана қыз-келіншектер түсінеді. Қыз-келіншектер түсінетіндей, жасырын. Төркіні түсінетіндей, ол жасырын сол хабар, әлде жасырын сол хабар жеткізетін адамды, сол жасырын хабарды бір затты. Төркіні қойы береді, төркіні түсінеді, қызымыздың жағдайы жақсы ма деп. Ол не зат? Ол не зат? Білмейсің, білмейсің айтса, бұл қосымша сұрақ қой. Көрісу күннің мағынасын қалай түсіндің? Көрісу күні ол бұрыннан қысты жақсы өтеп, қарияларымызға келіп, қал жағдайын сұрап, сол мағынада салт дәстүріміз ғой, көрісу күні, жастар сол үлкен кісілерге келіп, қал жағдайын сұрап, қыста аман есен қыстадық деген мағынада. Келесі енді жарапазан дейді, біреу жарамазан дейді дәстүрді, осы қасиетті Рамазан айында. Сол дәстүрді қалай түсіндің? Жарапазан Мұндайды қосып тұрды.
білмейді екенмін. Бір білмеймін. Білмейсің. Ауыз ашарға шақыру дәстүр шығар, бір-біріне қонаққа келіп. Жақсы, енді қосымша сұрақ, қара. Бір жыл тұрмыс құрғаннан кейін қыздар бір затты жіберетін төркініне. Бірақ ол жазба емес, әріптер емес, хат емес, көгершін емес. Сол затты алған кезде төркін соған қарап, қандай халда болғаны, қалай жағдай, тұрмыс барлығын білетін. Сол не зат деп ойлайсың жібергені? Логически ойланып тұр просто. Логически. Қосымша сұрақ қой. Өзі тарих. Төркіндеуді білем. Қыз бала бір жылдан кейін төркіндеп барады, туыстарына барып, сол бір жылға дейін жіберетін зат. Білмейді екенмін. Күліп ойнап Наурызнаманың алғашқы күні көрісу күні болған. Сол көрісу күнің мағынасын сен қалай түсіндің? Енді Наурыз деген бізде ұлыстың ұлы күні болып саналады ғой. Оны тектен-текке қоймады, себебі көрісу күні бұрын кезде осы киіз үйде тұрған кезде елдер бір-бірімен көрісіп, бір-біріне жақсы мақтау тілек айтып, бір-біріне ұлыстың ұлы күні құтты болсын деп бір-бірімен көрісіп, сөйтіп Наурыз мерекесін бастап кеткен. Наурыз мерекесіне дейінгі ең бір бастау қадам секілді болып бастаған. Жақсы. Жарапазан дәстүрі бар осы қасиетті Рамазан айында. Сол дәстүрді өзің қалай түсіндің? Жарапазан ол осы ораза айын ұстайтын мұсылман халықтарында, елдерінде көбінде тойланады. Яғни ол бір ән айтады ғой. Яғни осы Наурыз келе жатыр, ұлыстың ұлы келе жатыр деп жақсы бір көңіл күйді, сондай жаңа жыл деген секілді, жаңа өмір басталды, табиғат ана қайтадан жанданды, жаңа жыл басталды деп сондай ұлттық әнді айтып, бүкіл халық бір-бірімен жақсы тілек тілеп, сол жарапазан ән айтқан. Яғни ол ораза ұсталынатын мемлекеттерде осы жарапазан көбінде айтылады. Жақсы. Енді қосымша сұрақ. Бір жылдан кейін, мысалы тұрмысқа шықты, қыз бір жылдан кейін өзі хабарын жеткізу керек төркініне. Қал жағдайы қалай деген сияқты. Бұрынғы кезде көгершін болмаған, хат жазылмаған, әріптер қолданбаған, жазу қолданбаған, бірақ соның өзінде де қазақ алфавиті деп өзімізше айтып қойдық. Бір нәрсе арқылы хабардар қылған төркін. Не нәрсе деп ойлайсың? Не арқылы хабар жеткізген қыздар? Жетесіп тұрмын, бірақ та мен ойымша ол ой өрнекпен деп ойладым мен. Логикаға түсініп былай кішкене оюды бүйтіп тігіп, сол менде бәрі жақсы, қалың бәрі тамаша дегенді білдіріп айтты ма деп өзім ойладым. Жаңа сіз айтқан кезде. Бірінші сразу ойыма сол түсті. Жарайды, жақсы. Көрісу күнің мағынасын қалай түсіндің? Көрісу күні негізі шығу тарихы қазақ көшпенді халық болғаннан кейін олар қыстауға барған, сол қыстап шыққаннан кейінгі алғашқы кездесулер, яғни қазақтардың бір-бірімен аман шығуы, қыстан аман шықтық деген мағынада олар бір-бірімен құшақтасып, хабар алмасып, бір-бірлеріне сол мезгіл сипаттарын, махаббаттарын білдірген болатын. Содан кейін шыққан. Жақсы. Енді осы жылы Наурызға тұспа-тұс келіп тұрған қасиетті Рамазан ай, осы жасалатын дәстүрлердің бірі жарапазан. Соның мағынасын қалай түсіндің? Жарапазан 28. Жарапазан менің ойымша қуанышта хабар бергізеді. Мысалы Наурызнаманың алдында, Наурыз мейрамының алдында көрші қолан бір-біріне жарапазан, яғни жақсылық хабарды жеткізудің бір несі деп ойлаймын. Нұсқасы деп па, үлгісі деп па, солай деп ойлаймын. Жақсы. Енді бір қосымша сұрақ. Тұрмыс құрғаннан кейін қыздар кезінде бір жылдан кейін өзінің төркініне хабар жеткізеді. Қал жағдайы қалай тұрып жатыр деген сияқты, бірақ ол кезде жазуды қолданбаған, әріптерді қолданбаған, көгершін деген нәрселер түк болмаған. Былайша айтқан кезде ең алғашқы қазақтың алфавиті арқылы, сол әдіс арқылы хабарды жеткізген. Сол не деп ойлайсың? Қай алфавит арқылы, иә? Алфавит деп образын айтқан. Образын айтылған, иә.
қателеспесем з болу керек, яғни ол жерде зор деген мағынаны білдіреді. Сол арқылы күмісті, зере, күміс сондай заттарды беріп жүрген, яғни қыздың жағдайын зор деген мағынада солай жеткізген, яғни күміс немесе бір нәрселер арқылы беру арқылы, сергелік бұйымдар арқылы. Көрісу күн мағынасын қалай түсіндің? Көрісу күні жалпы бізде қазақта бұрында бір-бірмен хат алмасу, хабарласу болмаған, осындағы алыс жақындағы туыстар бір-бірмен осы арнайы осы күнде келіп көрісіп, сол күнді көрісу күні деп атаған болады. Жақсы. Келесі енді Наурызбен бірге Рамазан айы бірге тұпа-тұс келіп жатыр ғой, сода жасалатын дәстүрлердің бірі. Біреу жарапазан дейді, біреу жарамазан дейді. Сол дәстүрді қалай түсіндің? Жарапазан, бізде жарапазан деп айтады. Ол жаңағы өлең айтып, ән айтып, бір-бірінің үйіне қонақ етіп, сол ән айтқан үшін жаңағы сол үйдің адамдары өзінің үйіндегі тәтті дәмдісін ұсынып жатады. Жақсы, иә. И қосымша сұрақ, бір жыл тұрмыс құрғаннан кейін қыздар өзінің төркініне бір хабар жеткізеді. Қалай тұрып жатырмын, осындай жердемін, осылай деген сияқты, ұнай ма, ұнамай ма, бірақ бір зат жіберу арқылы төркініне түсіндіретін. Жалпы бұрында сол бізде қызын бергеннен кейін көп уақыт көрмеген, хабарласпаған, кейін бір жылдан кейін өзінің төркініне барған кезде шешесі қызына қарап көңілі тоқ болса, енесіне құдағиына құдағи сақина басқа. Келін болып түскен қызы мысалы ретінде төркініне бір зат жібереді, сол затты көре отыра төркіні, қызым осындай халде екен ғой, қызым осындай жерде екен ғой деп түсінеді. Сол зат не деп ойлайсың? Ол хат емес, әріп, жазу емес, көгершін емес. Зат. Өзің қалай ойлайсың? Қосымша сұрақ қой. Білсең, білімді айт сал, білім десең, білімді сал, білмейсің. Қазір енді нежде ингредиент бәрі дайын тұр, тек қана қосу керек, өздеріңіз мөлшерлеп. Дәмін шығару керексіздер, наурыз көже. Ингредиент бәрі ішінде тұр. Тек қана сол тұз, бұрыш, тағы да қасында қосымша бар. Соны дайындау арқылы бір вкусын шығарасыздар да, одан кейін шеф-повар апалар бір аралап шығады да, бағасын қояды. Қосымша ұпай жинау үшін. Түсінікті ғой, Все, жақсы. Екінші кезең, енді бірінші жюриларымыз уже бағаны қойды. Мынау енді тағы да өздеріңізге бал жинау үшін сәттілік. Давай, сәттілік. Көрісу күннің мағынасын қалай түсіндің? Көрісу күні дегеніміз ол қазақ халқының салт дәстүрінің бірі, яғни ол күні қазақ халқы қыстан аман есен шықтық деп бәрі бір-бірімен көріседі, құшақтасады, бір-біріне ізгі тілектерін білдіреді. Сол көрісу күні деп аталады. Жақсы. Енді қасиетті Рамазан айын осы біздің Наурызбен тұпа-тұс келіп жатыр. Жарапазан деген дәстүр болды. Мағынасы не? Наурыз мерекесінде айтылатын ән, өлең, шумақтары жарапазан орындалады, яғни салт дәстүрлердің бірі өзіміз айтқандай. Өлең шумақтарын қазір есіме түсіріп тұрған жоқпын, бірақ сол әз Наурызда орындалатын басты мейрамдардың, басты салт дәстүрдің бірі деп айтуымызға болады. Наурызға. И қосымша сұрақ, мысал ретінде қазір де бәрі бар, кезінде қыздар әріптерді, жазуды, көгершін деген нәрселер болмаған, бірақ тұрмыс құрғаннан кейін бір жылдан кейін өз төркініне бір нәрсе арқылы, бір осы алфавит, қазақтың алфаветін қолдану арқылы хабарын жеткізген қал жағдай қалай екенін. Сол не нәрсе деп ойлайсың? Не дүние? Дүние ол сонда. Өз бірнеше әдістері бар. Қазақ алфавиті десек дұрыс болады алғашқы. Көрісу күннің мағынасын қалай түсінді? 14 наурыз күні негізі көрісу күні деп айтылады. Ол күні адамдар бір-бірімен көрісіп, хал жағдайларын сұрастырып, негізі бір-біріне қонаққа, яғни көрісу үшін барады. Сол күнін арнайы көрісу күні деп белгіленген болатын. Жақсы. 27. Содан кейін енді қасиетті Рамазан айы тұпа-тұс келіп тұр ғой биыл наурызға.
сол жасалатын дәстүрлердің бірі жарапазан. Сол жарапазанның мағынасы қалай түсіндің? Жарапазан бұл осы ораза айында айтылатын ән, ауыз ашқаннан кейін көрші қолаңдарға барып осы ән айтылады. Жарапазан айтқан адамға ешқашан құр қол қайтармаған, ол кісіге сыйлық беріп жіберген болатын. Және де қазіргі өзіміз көріп отырғандай, қазіргі таңда жаңа форматта біздің кешендерде, АДК және императорларда біздің осы өскеменнің өнерпаздары жарапазан айтып жүр. Ол біздің осы салт дәстүріміздің қазірге дейін сақталғанын көреміз. И қосымша сұрақ, кезінде қыздар бір жыл тұрмыс құрғаннан кейін өздерінің төркініне бір хабар жеткізді. Қал жағдайлар қалай тұрып жатырмыз, не істеп жатырмыз дегені. Бірақ ол кезде әріптерді, жазуларды, көгершін, азбука морзе деген нәрселерді мүлдем қолданбаған. Образын айтқан кезде ең алғаш қазақтың алфавиті, сол бір әдіс арқылы, сол нәрсе арқылы хабар жеткізген. Сол нәрсе қалай түсініп тұрсың? Не деп ойлайсың? Аттың үстіне дорбаға, яғни заттар салу арқылы деп түсінемін өзім бойынша. Сол арқылы ауылына бір бозбаланы болсын жіберіп, сол жерден сол қыздың әке-шешесі, туған туысқандары көреді бұл қыздың. Дорбада не болды? Дорбада ет тағамдары, осы ұлттық тағамдар біздің, және де қымыз, сүт өнімдері неше түрлі деп ойлаймын. Алым көзі бара алмалыға тағдырды салғанын аяу иликаятты шіркін дүние қалған күлкі күліп ойнап Көрісу күннің мағынасын қалай түсіндің? Көрісу күні дегеніміз, ол алыстағы туысқандарыңды, немесе жақындағы көрмей жүрген сен таныс адамдарыңды бірге амандасып көрісуі. Жақсы. Екіншіден осы наурыз айы мен қасиетті Рамазан айы тұпа тұс келіп жатыр. Сол ішіндегі дәстүрлер жарапазан. Сол жарапазанды қалай түсіндің мағынасы? Жарапазан дегеніміз, оны қазіргі кезде кішкентай балалар үйге келіп жарапазан оқып жатады бізге. Оларға кәдесый және де ақшалай немесе сыйлық ретінде беруімізге болады. Жарапазан үйге ырыс береке алып келеді, молшылық алып келеді. Оны айтып тұрған бізге адамға біз міндетті түрде оған кәдесый беруіміз керек. Жақсы. Келесі қосымша сұрақ, бір жылдан кейін, мысалы ретінде қыздар кезінде тұрмыс құрғаннан кейін өздерінің қал жағдайын айту үшін төркініне бір тәсілді қолданатын, бір зат жіберетін. Ол хат жібермейтін, әріптер қолданбайтын, көгершін, басқа да дүниелер болмайтын, жасырын нәрсе арқылы хабар жеткізген. Жағдайым осындай, осылай тұрып жатырмын деп. Не нәрсе деп ойлайсың? Киімі. Негізі білмейсің, бірақ ойлайсың киімі деп ойлайсың? Иә, киімі деп ойлаймын. Өйткені если қыз екі қабат болатын болса, киімнің жерігі болады. Солай да хабарлай алады өзінің қалын. Одан кейін, может, әшекей биімнің жерігі болады. Көрісу күн мағынасын қалай түсіндің? Көрісу күні немесе амал күні деп айтады оны. Ол 14-ші наурызда болады негізінде. Көрісу күнінде қазақтар қыстан аман есен шықтық деп бір-бірімен көрісіп, содан кейін жаңа жасың құтты болсын деп бір-біріне жаңа жылың, жаңа жасың құтты болсын деп бір-бірімен көрісіп, солай той тойланады. Наурыздың бастамасы болып есептелінеді. Жақсы, енді осы жыл наурызбен бірге тұпа-тұс қасиетті Рамазан айы келіп жатыр. Олардың ішіндегі дәстүр жарапазан, соның мағынасын қалай түсіндің?
жарапазан дегенді мен өзім былай түсінемін. Мысал үшін балалар жарапазан айтып жүр деп айтады ғой. Яғни олар әрбір үйге барады да, содан кейін барып жақсылық келсін деп солай тілеп, сол кісілерден кәмпит немесе тәтті сондай тәттілер алады. Жақсы. Қосымша сұрақ, кезінде бір жылдан кейін тұрмыс құрғаннан кейін қыздар өздерінің қал жағдайын, тұрмысым қалай деп жеткізу үшін төркініне бір тәсілді, бір затты жіберетінді, бірақ ол хат емес, әріптер емес, жазба емес, бір тәсіл арқылы хабар жеткізетін. Сол не нәрсе деп ойлайсың? Бұрынғы кезде енді мен өз басым осы сұрақты бірінші рет естіп тұрмын, осындай болады. Бірақ мен өз ойым бойынша мүмкін ол орамалын. Кезінде болған, қазір емес. Мен ойлаймын, мүмкін орамалын жіберетін шығар деп. Егер орамалы әдемі болса, значит, қал жағдайы жақсы демейсіз. Көрісу күні, сол қалай түсіндің мағынасын көрісу? Көрісу күні? Көрісу күні дегеніміз менің түсінгенім бойынша, білуім бойынша, ол барлық туысқандар, көрші қолаң, бірге көрісіп, жиналып, шай ішіп, барлығының басын қосу. Жақсы, дұрыс айттың. Келесі енді Рамазан айы, Наурыз айымен тұспа-тұс келіп жатыр. Сол жердегі жасалатын дәстүрлердің бірі, біреу жарамазан дейді, біреу жарапазан дейді. Соның мағынасын қалай түсіндің? Жарапазан, білмейсің, жақсы. Қосымша сұрақ, кезінде қыздар бір жыл тұрмыс құрғаннан кейін өзінің төркінін хабардар ету керек болатын. Мен осындай жерде тұрмын, осылай бәрі жақсы, бірақ бір затты жіберетін, өздері бармайтын, бір затты жіберу арқылы хабардар болатын. Ол жазу емес, ол әріптер емес, ол көгершін емес, ол хат емес. Сенің ойыңша не жіберген? Төркін сразу түсінетін. Негізінде келін балалар бір жыл көлемінде төркініне бармайды ғой. Бір жылдан кейін негізінде қазір білем. Не жіберді деп ойлайсың? Ойланып олай, не жіберді? Бір нәрсе келген кезде, төркін отырады, қызым осындай жерге түсті ғой, қызымның жағдайы осылай екен ғой деп түсінетіндей. Не жібергенін нақты білмеймін, бірақ ойлаймын, мүмкін кесте, кілем секілді барлығы жақсы, мен де осылай жақсы өмір сүріп жатырмын деген үмітпен хабардар беру мүмкін. Енді бәрінде тағам бір боп тұр, және де сорпасы да бір, бидай бәрі бір боп алдарына келді. Бірақ мен ойладым, қалай оны дәмі арқылы білуге болады. Кімдікі жақсы, кімдікі жаман. Бірақ бір дәмін көріп жүрсен, шындап та айырмашылығы бар екен. Мейманның шеф-поварлары және де независимый жюри дәмдерін көріп жатыр. Күліп ойнап Көрісу күнің мағынасын қалай түсіндің? Менің ойымша, жалпы қазақтың барлық салтының бір түпкі мәні болады, және ол жақсылыққа негізделген. Көрісу, қыстың кетіп, қардың еріп, жер жүзінің барлығы жаңадан оянған кезде жан-жануар, өсімдік, ауылда бір-бірімен ұзақ уақыттан кейін, ұзақ арадағы 3 ай қыстан кейін бір-бірімен көрісуін деп білемін. Жақсы. Келесі дәстүр жарапазан, бір жерде жарамазан дейді. Соның мағынасын қалай түсіндің? Жарапазанды менің ойымша тағы да жаңағы жақсылықпен бөлісу деген сөз деп ойлаймын. Себебі именно ораза кезінде айтылады ғой жарапазан. Сол балалар, жаңағы үлкен кісілер, ер адамдардың эпостық ән ретінде орындалатын жақсылық тілек әні деп ойлаймын. Жақсы, келесі қосымша сұрақ болады. Кезінде қыздар бір жыл тұрмыс құрғаннан кейін төркініне хабар жеткізу керек. Қалай тұрып жатырмын, тұрмысым қалай, қал жағдайым қалай. Ол кезде енді хатты қолданбаған, жазу болмаған, әріптер болмаған, басқа да тәсілі. Бірақ бір затты жіберу арқылы хабар жеткізген. Менің ойымша, менің пікірімше, бұл кілем. Қыздарға кілемдегі ою өрнекті жаңағы тұрмысқа шығардың алдында үйрететін болған. Әр ою белгілі бір
сөз. Мысалы, егер кілем өте андай жарқын түстерде, қанық түстерде болатын болса, өмірім жақсы деген. Оны оюдың бір несін айтасың ба? Мысалы келтіресің ба? Осындай ою осы деп. Менің нақты оюларды айта алмаймын, бірақ мысалы түсіне қарай білетінін білемін, бірақ оюларды мен білмедім. Көрісу күнінің мағынасын қалай түсіндің? Көрісу күнінің мағынасына ол осы Наурыз мерекесіне байланысты бүкіл адамдар өздерінің ізгі ниеттерін бір-біріне білдіріп, алғыс айтып, көрісіп, төс қағыстырып деген сияқты деп ойлаймын өзім. Жақсы, түсінікті. Екіншісі ол жарамазан бір жерде жарапазан дейді. Сол дәстүрді мағынасы қалай түсіндің? Ол Рамазан айында, осы Рамазан ораза айында орындалатын бір салт дәстүр ретінде танылады. Үйіңізге келдік жарапазан айтып деп айтады ғой, ол яғни аузы берік балалар болсын, аузы ашық балалар болсын, әрі отбасының үйіне келіп жарапазан айтады. Ол жарапазанда құр қол жібермес үшін оларға дәмді астан бөліседі, болмаса кәмпит, сол сияқты тәтті заттармен бөліседі жарапазан. Жақсы. Келесі ол енді қосымша сұрақ. Кезінде қыздар бір жыл тұрмыс құрғаннан кейін өзінің төркініне бір хабар жеткізу, қал жағдайым қалай, тұрмысым қалай жеткізу үшін бір затты жіберетін. Сол зат не деп ойлайсың? Хат емес, әріптер емес, жазу емес. Бір зат жіберетін. Қазақтың ең алғашқы алфавиті деп атау бір примерно қойып қойсақ болады. Ол білмедім, бірақ енді қыздың үйіне келу, ол төркінге келу дәстүрі екенін білемін. Бірақ андай белгі ретінде жіберетін білмедім. Мүмкін өзінің орамалы ма, сол сияқты зат болуы деп ойлаймын. Наурызнамада 10 күн белгіленді ғой, соның алғашқы күні көрісу күні деді. Соның мағынасын қалай түсіндің? Көрісу күні ол дегеніміз аман есен қыстан шығып дегендей, қазақтар бір-бірімен көрісіп, соған қуанып, алан қаламен міне жеттік, қыстан шықтық аман есен, бір-бірімізбен сау сәлемет беріп, көрісу күнімен бір-бірін құттықтайды адамдар деп ойлаймын. Жақсы. Енді осы жыл Наурызбен бірге тұпа-тұс қасиетті Рамазан айы келіп жатыр. Ол дәстүрлердің, рахмет, дәстүрлердің бір жарапазан, жарамазан, сол мағынасын қалай түсіндің? Жарапазан, жарамазан. Жарапазан қып, мешіттің имамы жар етеді, халыққа айтып, мінекей ораза қабыл болсын дегендей, бүкіл халыққа енді өз өңірлеріне жариялап, соны айтады, оразаның қабыл болсын деген ұғыммен. Жақсы. И қосымша сұрақ, кезінде қыздар бір жыл тұрмыс құрғаннан кейін төркініне хабар жеткізу керек қой, мен осылай тұрып жатырмын, осындай жағдайым осылай деп. Ол кезде бір тәсіл арқылы, бір зат жіберу арқылы өзін түсіндіретін қандай халде екенін. Бірақ ол жазба емес, әріптер емес, хат емес, көгершін емес, басқа да бір тәсіл қолданады. Не зат деп ойлайсың өзің? Бұл қосымша сұрақ. Төркініне барған кезде қыздың жіберетін, төркініне жіберетін. Жіберетін. Не арқылы? Дұға арқылы. Зат болу керек, ол зат болу керек. Өзі жасайды. Қол өнерлеп жасайды, Білмесең білмеймін дейсің, бұл қосымша сұрақ. Мен ондай насыбы білмейді екен. Алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге рахмет сіздерге. Кішірейтіп, мына жерде бағанадан бері жанашыр болып қыздарға подкаст жасап жүргендеріңізге көп рахмет. Енді үстіп мақсатымыз сол қазақтың салт дәстүрімен, қазақ тілін кеңінен насихаттау, жаңғыртатын салт дәстүріміз бар деген сияқты. Сол сіздермен бүйтіп бірлесіп, сіздерден алатын, үйренетін нәрсе көп, сондықтан үстіп екі жақты жастар мен үлкендердің арасында осындай көпір салынып жатса, осындай конкурстар арқылы мысалы
ретінде сіздердің алатын нәрселеріміз көп, сіздерден алатын нәрсе көп. Сіз өзіңіз библиотекада жүрсіз деген сияқты бағана менде жаңадан біліп жатқан нәрселерім бар, өзіңізге тікелей айттым. Енді ұят болса да, бірақ енді шындықты айтып жатырмыз. Бірақ өмір алда үйренетін нәрселеріміз көп деген сияқты. Сол қыздардың атынан алғыс айтамыз, ұйымдастырушылардың атынан, және де енді дайындаған кішкене бір көңіл күй береді деген сияқты, настроение береді. Біздің ресми демеушілеріміздің бірі романтик гүлдер орталығы болғаннан кейін енді өзіңіз немереңіз істейтін жер. Сол гүлдер алып келбек сіздерге бір жақсы көңіл күй сыйлайық деп. Сізден бастайық. Рахмет. Иә, дұрыс айтасыз, көш. Көп рахмет уақыттарыңыз бөлгендеріңізге. Сіздерге рахмет, проектілеріңе осындай жақсы игілік істеп жатқандарыңа Алла разы болсын, Алла нұр жаусын, бақытты болыңдар, өмірлі сүрлі болыңдар, өсіп өніңдер. Біздің қазақтың санын көбейтіп, көп қазақ үлкен орда, қазақтың ордасы деп, ханның ордасын айналда болсын. Арғыры дамбай бердіңдер. Айтады ғой осындай да, ерте болса кеш болса да осындай да қазақ оянды деген осылай келе жатырмыз. Шүкір Алла тәуба бергеніне. Арғыры дами беріңдер. Қыздарымызды күйеуге тамақты дұрыстап пісіріп отырған, оды жақсы енелеріне дұрыстап беріп тамақты. Сондай енді өркендей беріңдер, таудай талап берсін, бармақтай бақ берсін, маңдайына жүзінің өркендеріне берсін. Бай теректер биік болыңдар. Қайда жүрсін, жарқаған жолдарын болсын, ақ жолын ала төсей көр, армандарını жеткізе көр, жұмыстарын табысты істі болсын. Баршылықты бақытты болыңдар, бай болыңдар, аман болыңдар, сау болыңдар. Жақсылық болсын, барлықтарымыз, елімізде, жерімізде жақсылық болсын, әрқайсының отбасыларында жақсылық болсын. Қасиетті Рамазан айы, қасиетті ораза кезі, әр осындай қасиетті күндерде өткізіп шығарған Алла қабыл етсін. Жанат ханым, мен сізде бірдеңке қосып жіберіңіз өз атыңыздан. Наурыз мерекесі құтты болсын, құрметті қатысушылар. Енді бүгінгі білмей жатқан нәрселеріңізді міне іргеде тұрған кітапханаға келіңіздер, үйреніңіздер, оқыңыздар, балаларыңызда келіңіздер. Бізде бәрі тегін, қандай үйірме болсын, қандай тіл болсын, соның бәріне тегін үйретеміз. Ендігі осындай сайыста бәрін білетіндей болып тұрасыздар. Соған сіздерге сәттілік. Көп рахмет сіздерге. Рахмет. Жақсы, сау болыңыздар, амандық болсын. Осы мейман мейрамханасының бас повары, 13 жыл тәжірибесі бар. Осы бағытты негізі ұлттық тағамдар, восточный кухня. Сондықтан сол кісіге тоқталғанбыз. Маржан ханым, сізге де көп рахмет. Қолдап жатқаныңызға, особенно бағанағы технический моменттерін біз алғашқы рет ұйымдастырып жатқаннан кейін некоторые моменты, оказывается, не знаем. Бағана руководствоем болған, это мы к ним отдельно подойдем, но рахмет, что сгладили углы, помогли нам. От нас благодарность и еще от наших спонсоров. Көп рахмет сізге. И өздеріңіз білесіздер, әрқашан айтамыз, подписчиктердің арасынан независимый жюри дейміз. Бүгін енді бірден келгенде сұрадық, таныстар жоқ па, ешкім жоқ па деп. Таныстар ешкім жоқ дейді, вроде. Ешкім танымаймын деп. Көп рахмет. Неше бір 10-15 минут қалған кезде жүгіріп келдің. Бұрыннан да әріптес болды деген сияқты, әр жақ қолдап жүрсің, тиктокта да қолдайсың, инстаграмда да қолдайсың. Көп рахмет. Шапалақ ұрып қойық. Енді бағана қыздар, давайте түсіндіре кетейік. Салт-дәстүр жайлы. Кейбіреуін мен өзімде білмедім, жаңа танысып жаттым. Енді ақылдасқан кезде қалай қоямыз, ол кісі күрделі, мүлдем күрделі болды. Бағанағы бер жағында қалды шыны керек. Мен де жартылай білем. Бірінші салт-дәстүр көрісу күні, енді барлығымыз білеміз екен, көбінесе ол қыстан аман есен шығуы, бір-бірін көрісуі, құшақтаған кезде де білесіздер, ер азаматтар, әйел азаматтар білмеймін, ер азаматтар құшақтасқан оңды солды 3 рет қағыстырады, ер кезегі 3-ке дейін деген өздеріңіз білесіздер. Қыстан аман есен шықтық, бір-бірімізді көріскенде қуаныштымыз, амандық тілейміз, саулық тілейміз, жақсылық тілейміз деген мағынасы.
екіншісі ол жарамазан, біреу жарапазан дейді. Бұл көбін шатыстырып жатты наурыз айына деп. Негізі ол Рамазан айы қалай шегеріледі? Рамазан айының басталмай тұрып, бірінші, екінші күні айтылатын жыр дастандардың бірі. Ол жарамазан дегеніміз жарапазан. Ол жария ету. Рамазан айы келді, қуанышпен қарсы алып, ура! Жария етейік, ораза келді, қуаныңдар, мұсылмандар деп, сондай жырдастан оның ішінде жақсылықта тілейді, амандықта тілейді, Аллаға сыйынуды барлығы тізбектеліп бір жыр ретінде жіберіледі. Сондай мағынасы. Ал бағанағы зат туралы қазақтың ең алғашқы алфавиті делінді. Өйткені басқалай айтсақ, сіздер көбі бірден логика бойынша қағып кетші. Мен шама келгенше тырыстым көмектесуге. Жарапазанның өзін сіздерге түсінгендер түсінді. Наурызмен сәйкес қасиетті Рамазан айы келді деп подсказка жасауға тырыстым енді бәріңе. Кейбіреулер тауа қойды, естіді, кейбіреулер қобалжып, оны естімей қойды деген сияқты. Сондайға болашақта мән беріңдер. Жақсы ма, қыздар? Ал бағанағы зат туралы, ол бір жылға дейін қыз келіншектер төркініне бармаған кезінде. Сол тәсілденіп бір жылға жетпей зат жіберетін. Ол кезінде көрпешектер, қол өнерімен жіберетін, бірақ ішінде жасырын шрифт, жасырын алфавит, ол ою өрнек болатын. Ойғы қарап, содан кейін сол көрпешегінің түсіне қарап, жарқын түсті болса, светлі түс болса, бәрі жақсы. Оның ішіне үңілетті, бағана ою өрнекке қарайтты. Сол жерде әр ойудың өзінің мағынасы бар, екі сөз тіркестен жазылады. Қошқар мысалы ретінде бәрі жақсы, қарным тоқ деген мағына болса, қалғандары сөйтіп тіркестер кете береді. Болашақты білетін болсындар, мен де жаңа біліп жатырмын. В принципе, жақсы, молодцы, қобалжуды жеңе білдіңдер. Енді ең бастысы, бағандан айтып жатырмыз ғой, осы демеушілерімізге рахмет, осындай орын, мынаншама қыз, 19 қыз. Негізі 15 дегенбіз аяқ асты. Аяқ астынан біздің положенияға кіріп, түсініп, 19 қызды осы жерге орналастырды. Осы сіздерге үлкен рахмет. Қалай болады, қалай істейміз дегенде өз мейрамханасы өздері ұсыныс тастады. Осылай істейік. Сол демеушілерімізге үлкен алғыс айтамыз. Рахмет. Және де енді қыздарымызды как без внимания будет? Без внимания қалай? Назарсыз? Назарсыз, все. Енді қыздарымызды назарсыз қалдырған жоқ, демеушілеріміз романтикқа үлкен рахмет, әрқашанда осылай қуантып, әйелдерімізді, қыздарымызды, апаларымызды, әжелерімізді әрқашанда осылай қуантып жүреді. Романтик үлкен рахмет айтамыз. Және де енді үстеріңізді көріп тұрсыздар ғой, әдемі, өздеріңіз қалай шаштарыңыз жиналып, енді орамалдар өздеріңіз әкелдіңіздер, бірақ үстеріңізге киген камзолдарыңыз қандай әдемі. Ол біздің қазақ шапаны демеушімізге үлкен алғыс айтамыз. Одан басқа тағы да демеушілеріміз бар. Ол енді корона сәукелені дайындап жатқан қол өнерімен, қымбат тастармен назлы бренд, және де әшекейлер қосымша дайындап жатқан Тамирис коллекшн. Рахмет айтамыз. Біреулеріңіз ең әдемі сәукелені алып кетесіздер, видео қалады, және де ең бірінші өскемен аруы кім аталатын көретін боламыз. Allah'ım,